Аластанада 3 адамды құтқарам деп ажал құшқан өрт сөндіруші Асқар Забикулинге арналған ескерткіш қойылды. Жалында кеткен жас батыр ерліктің асқар бегін көрсеткен еді. Құтқарушының мүсіні елордадағы өзі қызмет еткен өрт сөндіру бекетінің алдына орналасқан. Бейбіт күннің батырына арналған бюстті көруге келгендердің қарасы көп болды. Әріптестері алдымен Асқар Забикулинді 1 минут үнсіздікпен еске алды. Гүл шоғын қойып құрмет көрсетті. Қандай ерлік жасағанын ешқашан ұмытпаймыз. Асқар осы бөлімде көп деген 5 жылдан астам қызмет атқарды. Бөлім бастығы орынбасары қызметі бойынша, қызметке бойынша да қазір таңда өздерін көріп отқандай бүгін 19 қазан құтқарушы күніне орай осындай ескерткіш ашып отырмыз. Ескерткіш бюст Керей Жәнібек хандар көшесіндегі Асқар Забикулиннің есімімен аталатын өрт сөндіру бекетінің алдына қойылды. Қола мен граниттен жасалған мүсіннің биіктігі 3 метрден асады. Жұмыста бірге жасайтын қызметтестермен ақылдастық және жұмыс жасалып жатқан барысында әйелі бар әйелімен ақылдастық. Өзінің кәмінелерін айтты, көзі осындай болады, түрі осындай деп ақылдасып жасадық. Айтулы шараға өрт сөндірушінің туыстары, жолдасы мен балалары да қатысты. Жақын күндері құтқарушының туған жеріндегі орта мектепке Асқар Забикулиннің аты берілмек. Көше аты беріліп жатыр. Кинода түсірілді, Степногорск қаласына да барып келдік. Мұрал салынды, салтанатты ашылуына барып келдік. Өзіміз ауылымызда, Казгородок ауылында, Үлгі ауылында мектеп қабырғасына да мұрал салынды. Алла жаса мектептің атын береді. Құжаттары дайындалуда. Естеріңізге сала кетейік, Асқар Забикулин Астанада отқа оранған тұрғын үйден 3 адамды құтқарып қалған. Өкінішке қарай денесінің 80%-ын күйік шалған өрт сөндірушіні дәрігерлер қанша тырысқанмен құтқарып қала алмады. Офицердің артында әйелі мен екі баласы қалды. Тәуірбек Бозекен, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы.